Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 30-шы қараша мен 4-ші желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Әли Шпекбаев пен төтенше жағдайлар министрінің қатысуымен азаматтық қорғау органдарындағы жемқорлықтың алдын алу бойынша кездесу өтті. Өз кезегінде агенттік төрағасы азаматтық қорғау органдарында жемқорлықтың төмендеу үрдісін атап өтіп, министрлік өкілдерін жаңа заңнамалық бастамалармен таныстырды. Министрлікте алдағы уақытта ашықтық пен тұрмыстық жемқорлықты жою қағидатына сәйкес адалдық алаңы жобалық кеңсесі ашылатын болады. Сондай-ақ кездесу соңында тараптар ынтымақтастық туралы бірлескен меморандум қол қойды. Агенттіктің аппараттық кеңесінде Алматы қаласы әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров пен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Ерлан Аукенов адалдық алаңының қызметі туралы баяндады. Баяндама соңында агенттік төрағасы орталық және жергілікті мемлекеттік органдарда адалдық алаңының жұмысын күшейту бойынша бірқатар тапсырмалар берді. Осы аптада Әли Шпекбаев 2 күндік жұмыс сапарымен Батыс Қазақстан облысына барды. Жұмыс сапары облыстың Бөрлі және Шыңғырлау аудандарынан басталып, онда сервистік әкімдіктердің мемлекеттік кірістер басқармасының Қарашығанақ Петролиум компаниясының корпоративтік комплайнс қызметімен танысып, Қарашығанақ спорт кешеніне және бірқатар әлеуметтік маңызды нысандарға барды. Сондай-ақ аудан жұртшылығымен, бизнес қоғамдастықпен және активпен кездесіп, адалдық алаңы республикалық жобалық кеңсесінің басшысы Төлеген Байғұловпен және адал көмек жобасының жетекшісі Айман Омаровамен бірге халық үні жобасы аясында азаматтарды қабылдады. Агенттік төрағасы ауданның әр тұрғынын тыңдап, азаматтардың түйткілді мәселелерін шешу бойынша тиісті жауаптар мен тапсырмалар берді. Орал қаласында жалғасқан жұмыс сапарына келесі күні ведомство басшысы бизнеске арналған үкімет фронт кеңсесінің Ақжайық адалдық алаңы жобалық кеңсесінің PBI жобасы аясында жемқорлыққа қарсы мәлінетін Кубри және Квант облыстық кәсіпорындарының өндірісімен танысты. Сондай-ақ Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетіне, сервис және жаңа технологиялар колледжіне, ата-аналары бас тартқан ерекше қажеттіліктері бар балалар тәрбиеленетін көшім арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барды. Сапарын облыс активімен, бизнес қоғамдастықпен және журналистермен кездесумен қорытындылаған агенттік төрағасы жемқорлыққа қарсы заңнамалық бастамалармен агенттіктің қызметі туралы баяндады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Алматы қаласы мен Қостанай облысының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов пен Жасұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымы өскелең ұрпақтың арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Тараптардың келісімі бойынша енді Жасұлан ұйымы адал ұрпақ ерікті мектеп клубтарымен белсенді ынтымақтастық жасайтын болады. Төрағаның бірінші орынбасары Өзбекстанның сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомствосы ұйымдастырған халықаралық онлайн конференцияға қатысты. Ол өз сөзінде жемқорлыққа қарсы пәрменді іс-қимыл жасау үшін ашықтықты, мемлекеттік аппараттың есептілігін және қоғамдық қатысуды арттыру қажеттігін атап өтті. Конференцияға қатысушылар қабылданып жатқан шаралардың маңыздылығын атап өтіп, Қазақстанның тұсаукесеріне оң баға берді. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев әлеуметтік маңызды және сыбайлас жемқорлық мәселелері бойынша кеңес өткізді. Арнайы мониторинг тобы өкілдері Алматы адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері мен қоғам белсенділері қатысқан кеңесте мегаполис басшысы мемлекеттік органдардың ашықтығы мен қолжетімділігі, фронт-офистер мен адалдық алаңының қызметі туралы сұрақтарға жауап берді. Агенттіктің антикорлайф жобасының аясында Елорда ақпарат медиа холдингінің директоры Жарқын Түсіпбекұлының агенттіктің Жамбыл облысы бойынша департаментінің басшысы Әділхан Ашырбаевтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 164 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 212 тікелей эфир өтті. Сондай-ақ антикорнеу жобасының аясында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ғылыми сараптаманың алдын ала қорытындылары туралы жауапты қызметкерлердің қатысуымен онлайн брифинг өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 294 тікелей эфир өткізіліп, 190 мыңға жуық адам қамтылды. 9 кездесу ұйымдастырылып, 14 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова Батыс Қазақстан облысында азаматтарды қабылдап, 60-қа жуық құқықтық кеңес берді. Агенттіктің бастамасымен еліміздің барлық өңірінде мемлекеттік мекемелердің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз етіп, азаматтарға жылдам әрі сапалы қызмет көрсетуге арналған сервистік әкімдіктер ашылуда. Осы аптада Маңғыстау облысының Қарағия ауданының әкімдігі сервистік қызмет көрсетуге көшсе, Түркістан облысының Бәйдібек және Сайрам аудандарында халықтық кеңсе сервистік әкімдіктер ашылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің 203 бабы негізінде қылмыстық және басқа да құқық бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою туралы Шымкент қаласының қылмыстық атқару жүйесі департаменті мен Алматы облысының мемлекеттік кірістер департаментіне қатысты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ұсыныстары тиісті аумақтық департамент басшылары мен еңбек ұжымдарының қатысуымен талқыланды. Агенттіктің аумақтық департаменттері жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, қалаудан көшелері мен маңызды жол тораптарының сапасына мониторинг жүргізуді жалғастыруда. Осы аптада Қызылорда және солтүстік Қазақстан облыстарында бірнеше бағыт бойынша салынған тасжолдардың сапасы тексеріліп, бірқатар кемшіліктер анықталды. Солтүстік Қазақстан облысының Айыртау ауданының елді мекенінде езді асфальт төсемек болған мердігерге қатысты техникалық талаптарды бұзған үшін ескерту жасалды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Атырау облыс әкімінің бірінші орынбасары мен құрылыс басқармасының басшысына қатысты қылмыстық істі сотқа дейінгі тергеп тексеруді аяқтады. Олар Атырау облысы Жылыой ауданының Құлсары қаласындағы 200 орындық жаңа аурухана кешенін пайдалануға қабылдау актісіне қол қоюға жәрдемдескені үшін 185 миллион теңге сомасында асыра көлемде пара алуда күдікті болды. Ағымдағы жылдың 3-ші желтоқсанында қылмыстық іс Атырау облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына жолданды.
Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 30 қараша мен 4 желтоқсан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.